қан тамыр аурулары әлемнің көптеген дамыған елдерінде денсаулық сақтаудың басты проблемаларының біріне айналып отыр. Ол дер кезінде емделмесе, көбіне ересек адамдарды не мүгедектікке шалдықтырады, немесе өлімге келіп соқтырады. Сондықтан мамандар алдына кардиохирургияны дамыту міндеті қойылды. Жоғары медициналық көмек көрсететін Жамбыл облысындағы ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығы бұл талап міндеттерді толығымен атқарып отыр деуге болады. Жоғары мамандандырылған кардиология, кардиохирургия және интервенциялық кардиология аясында ғылым-білім әрекетін жүзеге асыру, дерті асқынған науқастарға хирургиялық араласулар жасап, мүмкіндігінше тұрғындардың өмір жасын ұзартуға, өлім, мүгедектік көрсеткіштеріне жол бермеуге атсалысып келе жатқан орталықтың басты міндеті – жүрек ауруы асқынған науқастарды емдеу, хирургиялық араласулар арқылы олардың өмір сүру ұзақтығын арттыру. Бүгінгі біздің хабарымыздың негізгі тақырыбы осы бағытта болмақ. Олай болса, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Олар ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығының бөлім меңгерушісі Шейшенов Жалил Оразабекұлы, кардиохирург-дәрігер Туртабаев Бағлан Өзбекбайұлы, кардиолог-дәрігер Дүйсенбиева Елизавета Алтынбекқызы және кардиохирург-дәрігер Джакелов Әуес Райымқұлы. Хабарымызды бастамас бұрын осы орталық туралы жасалған бейнероликпен таныс болайық. Ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығы есімі елімізге танымал медицина ғылымдарының докторы, профессор жүрек қан тамырлары хирургтері қауымдастығының президенті Сейтхан Жошыбаевтың басқаруымен 2008 жылы ашылған. Оның заманауи талғаммен салынған әсем ғимаратында тек сапалы медициналық қызмет қана көрсетілмей, келушілерге ғажайып көңіл күй сыйлайтын көз тартар әсем де әдемі жасылмен көмкерілген қысқы бағының өзі науқастарға жақсы әсер қалдырады. Үш қабатты жаңа нысанның жалпы аумағы 5000 шаршы метрді құрайды. 60 төсекті клиникада отадан кейінгі сырқаттарға жақындармен ғаламтор арқылы онлайн режимінде байланысқа шығу мүмкіндігі қарастырылған. Орталықта емханалардың жолдамасымен келген балалар мен ересектер үшін тексеруден өту тегін жүзеге асырылады. Мұнда ем алу үшін телефон арқылы жазылып, электронды кезекке де тұруға болады. Орталықтың негізгі қызметі инновациялық медициналық технологияларды пайдаланып, жоғары мамандандырылған кардиологиялық, кардиохирургиялық көмек көрсету, сонымен қатар амбулаторлық тексерістен кешенді оңалту көмегіне дейінгі аралықта науқастарға шипа беру, кардиология, кардиохирургия және интервенциялық кардиология аясында ғылым-білім әрекетін жүзеге асыру, дерті асқынған науқастарға хирургиялық ота жасап, мүмкіндігінше тұрғындардың өмір жасын ұзартуға, өлім, мүгедектік көрсеткіштеріне жол бермеуге атсалысу. Сондай-ақ науқастарға, оның ішінде жаңа туған нәрестелер мен балаларға сапалы, мамандандырылған дүниежүзілік стандарттарға сәйкес кардиологиялық және кардиохирургиялық көмек көрсетуге бағытталған. Орталықта әлемнің танымал клиникаларында машықтанған кәсіби мамандар жұмыс жасайды, және ол Яссауи атындағы халықаралық Қазақ түрік университетінің, Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің және дәрігерлер білімін жетілдіретін Алматы институтының ғылыми оқыту базасы болып табылады. Сондықтан практикалық жұмыспен қатар жас дәрігерлерді оқыту мен жүрек ауруларына байланысты ғылыми зерттеу көптен жүргізіледі. Заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған мекемеде жүрек ауруларының диагностикасы, оның ішінде жүктілік кезеңінде сәбидің ауруының даму сатысын анықтау, одан әрі емделудің жоспарын бақылау, хирургиялық ем жүргізу, коронарлы жүрек аурулары, кіші инвазивті араласулар, скринингтік тексерулер, соңғы модельдегі мультиспиральды компьютерлік томографпен азаматтардың қан айналым ауруларын анықтау тәрізді медициналық қызметтің барлық түрлері көрсетіледі. Ғылым, білім және тәжірибеде біріктіріліп, арнайы маманданған ірі кәсіби клиника ретінде жаңадан құрылған орталық алдағы уақытта еліміздің оңтүстік аймағында тұңғыш рет адамның жүрек, бауыр, бүйрек тәрізді маңызды мүшелерін алмастыру мәселесімен айналыспақшы. Сейтхан Жошыбаевтың клиникасы медициналық қызмет көрсету жағынан еліміздегі кардиохирургиялық мекемелердің алғашқы үздіктері қатарында. Орталықтың басшысы медицина ғылымдарының докторы, Қырғызстан ұлттық ғылым академиясының мүше корреспонденті, профессор, Қазақстан жүрек қан тамырлары хирургтері қауымдастығының президенті Сейтхан Жошыбаев әлемдік талаптарға сай медициналық көмек көрсету басты міндеті екенін жете ұғына отырып, алдағы уақытта еліміздің оңтүстік өңіріндегі бәсекеге қабілетті алдыңғы қатарлы клиника дәрежесіне жеткізуді жоспарлауда. Бейнероликтен көріп отырғандай, орталықта жалпы облысымызда жүрек қан тамырлары ауруларынан болып отыратын өлім көрсеткішін төмендетуге барлық мүмкіншіліктер жасалып келе жатыр екен. Орталық бүгінгі күнге дейін 2008 жылға дейін біраз жетістіктерге шыққан жеткен тәрізді. Осы туралы қосымша Жәлел Оразабекұлы өзіңіз әңгімелеп берсеңіз.
Біздің орталықта осы жүрек қан тамыры ауруларынан себебінен жаңағындай өліп атқан ауруларға түзден түс көмек көрсетіп келсек деп айтсақ болады. Бізде тек қана емделіп отау жасалмайды, одан орын алдын алып профилактикалық мероприятиялармен де айналысып келеміз. Өткен жылғы алсақ бізде 600 операция болды. Оның 350 операциясын жүрек ашып жазадық. Ол енді 250 операция интервенциялық жолменен. Сол біздің мамандар, кардиологтар, интервенциялық кардиологтар жүректің сол емін көрсетіп, сонда шараларды істеп атырмыз. Біздің клиникада тек қана орны емді менен айналыспай, ғылымы жұмыс менен айналысып келеді. Сол ғылымы жұмыстың бір направлениясы сол орын алдын алу. Жалпы ауырғаннан алдын алу. Тек қана емдеместен сол адамдарға сол өздерін қалай алып жүру керек, қалай тамақтану керек, не болғанда сол ауырға келіп ауырмайды, сондай нәрселердің барын организовать етіп біздің мамандар атай қом түскен, соменен біздің райондардағы кардиологтарды жинап, біздің сол жерінде келген басқа мамандықтарды жиналыс өткізіп, сол ауруларын алдын алу, ары қарай емдеу шараларымен айналысып келеді. Рахмет. Ал жүрек ақауымен туылған балаларға да орталықта біраз емдер, ол тек қана ересектер ғана емес, сонымен қатар балаларға да көптеген емдер көрсетіледі екен. Әрине, біздің облыста жылына 30 мың бала дүниеге келеді. Соның 300-ге шамасы туа бүткен жүрек ақауменен. Бұл статистика бізде бір жылдың басына жұмыс істелгенден басталып келеді, есептеліп келеді. Сол жылына біз 200 операция істейміз. 100 баланы бақылап, ары қарай сол керек уақытта жүрегіне операция істеп бере аламыз. Жылына біздің орталықта 200-ге жақын балаға операция істейміз. Ол біздің облысқа керекті потребностьті 80%-ке жауап аламыз. Ары қарай енді мына 2 жылдан бері жаңа туылған балалардың операциясына кірісіп, солармен үлкен жұмыс істеп жатырмыз. Олардың саны жылына 40-45 балаға жетеді. Бір айға дейінгі аралықта соларға операция істеп. Операция оталар жасап, оларға балаға тиісінше ем жүргізілгеннен кейін де оның ары қарайғы өмірінде ол ары қарай ақау болмау үшін, немесе оның қалыпты өмірге толық бейімделіп кетуі үшін орталық қолынан келгенше мүмкіншіліктер жасайды дегіңіз келеді ғой. Дұрыс айтасыз. Ол біздің қалалық балалар ауруханасының балалар кардиологтарымен бірге ары қарай диспансерлік бақылау, қандай ем, қанша уақытта бір келіп обследование өту керек, қалай кезде жаңа баланы алдын алып ауырма направлениелерін нелерін береміз, рекомендацияларын, сөйтіп ары қарай бақылап сол балаларды біз диспансерлік наблюдение алып отырамыз. Бағлан Өзбекбайұлы, өзіңіз осы орталықта біраз жылдардан бері жұмыс істеп келе жатыр екенсіз. Осы уақыттың ішінде қазір біз мына бейнероликтен де көрсетіп отырмыз, профессор Сейітхан Жошыбаевтан көп нәрсе алуға үйренуге болады екен. Өзіңіздің үйренгеніңіз не? Осы уақыттың ішінде профессордан не үйрендіңіз, үйренгеніңіз, үйренеріңіз әлі алда ма? Осы туралы айтып берсеңіз. Біздің клиника орталығы тек қана науқастарға жаңа көмек көрсету, операция ота жағынан ғана емес, сонымен қатар бізде мынау мамандарды дайындау, одан ары қарай олардың білімдерін жетілдіру жағынан да жаңа қолға алынған ғылым жағынан. Ол сол бойынша ең бірінші рет бізде резидентура, магистратура, одан бөлек докторантура оқып бітіріп атқан студенттер бар, дәрігерлер. Сол бойынша алғаш рет резидентураны алып келгеміз 2011 жылы осы клиникаға профессордың біздің университетке барып лекция оқып, осында алдағы арман жоспарларын айтып, сол бойынша келгеміз. Содан осы жерде оқу жылын бастап, 2011-ден бері оқуды бітіріп, содан ары қарай ең алғашқы рет жүректі ұстаған сәтіміз әлге дейін есімде. Сол кезде жүрек тұстап, сол жерден шешім қабылдап, кардиохирург болам деген. Содан осы жерде қалып, профессордың енді бізге беріп жатқан білім тәжірибесі өте мол. Өйткені
ол кісінің жаңағы өте көргені баяғы Совет одағынан бері келе жатқан кардиохирургияның енді былайша айтқанда атасы деп айтады. Сол сияқты ол кісіден үйреніп, мысалы, операциялық, техникалық жағы болсын, қалай науқастарымен жаңа сөйлесу жағынан болсын, адамгершілік жағынан, науқасқа көмектесу жағында жарты жолда тоқтап қалмай, науқас үшін ақырына дейін күресу, яғни соның барлығын сол кісіден үйреніп жатырмыз. Әлі де алда үйренетініміз көп. Рахмет. Арғарай, Елизавета Алтынбекқызы, өзіңізден енді мына жалпы жүрек ауруы туралы болып отыр тақырып. Жүрек ауруына ұшырамау үшін адам ең алдымен қандай медициналық тексерулерден өтіп тұруы қажет? Жүрек ауруларына ұшырамау үшін жалпы адамдар бірінші ол міндетті түрде электрокардиография керек, және жүректі ультрадыбыстық зерттеуден өткізу әдісі. Және кеуде қуысының рентгенографиясы. Сонымен қатар қосымша ол қан анализдерінің талдауы, яғни жалпы қан анализі, биохимиялық қан анализдерін қосымша тапсырып, алғашқы жүрек ауруларының қандай да бір белгілері барын осы тексерулер арқылы білуге болады. Ал бар болған жағдайда, яғни жүрек ақауы анықталған жағдайда қандай медициналық тексеруден өту керек, және қайда бару керек? Жүрек ақауы анықталған жағдайда ол міндетті түрде өту керек, жаңа айтып өттім, ультрадыбыстық зерттеу жүректің, және кеуде қуысының рентгенографиясы. Себебі науқастарды ары қарай емдеу барысы, ары қарайғы жүргізу жолдары ол сол тексеру әдістерінен басталады. Ал жүрек ақауы анықталған жағдайда науқастар бірінші кезекте өздерінің тұрғылықты жерінде емханаға баруларына болады. Немесе ол жақтарда қазіргі заманда енді көп мамандардың жетіспеушілігіне байланысты кардиолог мамандар немесе кардиохирург мамандар болмаған жағдайда осындай орталықтарға келіп, арнайы емханадан жолдама беріледі, немесе науқастың өзінің таңдауы бойынша ақылы түрде көмек көрсетіледі. Біздің орталықта бір жасқа дейінгі сәби балаларға тегін тексерулер жүргізіледі, ем тексеруі және мамандардың кеңесі, ал ол бір жастан жоғары үлкен қарт кісілерге дейін ақылы түрде немесе емханадан жолдама арқылы келулеріне болады. Осы жерде бір нәрсені қоса кетейік, жалпы орталықта тегін медициналық кепілдендірілген көмек көлемінде облыс тұрғындарына тегін қызмет көрсетілетінде айта кетейік. Сонымен қатар облыстарға телемедицина қызметі арқылы да шалғай ауылдық елді мекендерге медициналық көмектер көрсетіледі. Жаңа Жәлел Орзабекұлы айтып кеткендей, аудандарға кәдімгі тікелей байланысқа мамандар шығып, сол аудан тұрғындарына да көмек көрсетіп келе жатыр. Осы туралы айтып берсеңіз. Ондай көмектер көрсетіліп жатады. Жалпы осы Жамбыл облысындағы аудандармен біздің жеке осы клиниканың байланысы 2016 және 2018 жылдарға 3 жыл аралығына арналған арнайы таза жүрек программасы бар. Сол арқылы сол аудандардағы бүкіл азаматтарды жеке-жеке бас-басымен тексеріліп, жүрек ақаулары бар болған жағдайда, қандай да бір белгілер пайда болған жағдайда толық тексеруден өту үшін оларды біз осы өзіміздің орталыққа жібереміз. Бұл туа және жүре біткен аурулардың барлығын орталықта емделуге болады деп айтқыңыз келеді ғой? Иә, орталықта. Енді осы орайда Әуез Райымқұл, өзіңізге мынадай сұрақ қойғым келеді. Жүре пайда болған жүрек ауруларының, жүрек ақауының жалпы белгілері қандай? Жүре пайда болған жүрек ауруларының жалпы белгілері ол жаңағы одышка и сердцебиение дегендей, мысалы, ентігудің пайда болуы, жүректің жиі жұмыс істеуі, әлсіздіктің пайда болуы, жаңағы аяқтарында ісіктің пайда болуы болып табылады жүре біткен жүрек ауруларында. Одан егер коронарная хирургияға келетін болсақ, онда жүректегі шаншудың көбеюі, әлсіздіктің көбеюі, ентігу мен жүректің жиі соғуының көбеюі келеді. Бұның барлығы, яғни дер кезінде анықталмай, асқындырып алып, содан кейін пайда болатын шығар. Соның кейінде ол жүре пайда болған жүрек аурулары деп аталатын болады. Иә, жүре болған жүрек ауруларында бізде біздің орталықта
клапанная хирургия дейді, клапанная хирургияға операциялар жасалынады, коронарная хирургия дейді, жүректің қан тамырларына операция жасалынады, хирургическое лечение, хронический сердечный несовершенство дейді, созылмалы жүрек жетіспеушілігі, соған операция жасалады. Сонда бұл аурулардың бәрін негізі алдын алған дұрыс. Ревматизм, ревматизмді уақытылы емдесе, клапандар аман қалады, клапандар бұзылмайды, онда пароксерция болмайды. Одан тағы бір себебі, жаңағы инфекционный эндокардит болмаса, септический эндокардит дейді, соны да уақытылы емдейтін болса, жергілікті жерде аурулар жергілікті жерге уақытысында қаралып, дәрігерлер дұрыстап емделсе, ол да клапан бұзылмайды. Мынау коронарная хирургияда да жаңағы кім айтқандай профилактика, Елизавета айтып кеткендей жаңағы артық салмақ, сахарный диабет, қан қысымының көбеюі, солардың бәрін артық болмаса қан тамырлары бітелмейді, жаңағы ауруға алып келмейді. Соны негізінен алдын алған дұрыс аурулардың. Ауру болғаннан кейін уақытылы қаралып, дәрігерлерде дәрімен уақытылы емделіп, одан асқына батса хирургияны кешіктірмей жасаған дұрыс уақытылы. Жасаған дұрыс. Yeah. Жалпы жүрек ауруларының өзінің көп түрі, жаңа сіз айттыңыз, жаңа демалудың жиілігінен, бір әлсіздіктің пайда болуынан дедіңіз. Бірақ ол көбінесе білінбейді. Адам бойында белгілері білінбей өтеді. Солай емес пе? Иә, иә. Аха. Енді жалпы бұл ал білінетін үлкен түрлерінің өзінде жалпы жүрек ақауларының өзі қайдан пайда болады және қалай оны анықтап немесе білуге болады? Жай адамдарға, бір тұрғындарға кеңес ретінде айтсаңыз. Жүрек ақаулары жаңағы жалыптар пайда болады. Бірінші жалыптарын байқайды. Одан кейін тексеруден өтіп тұрғаны дұрыс. Тексеруден өтіп жүрегін тыңдап, жүрегінде шум бар ма, жоқ па деген. Одан Елизавета айтқандай, қазіргі кезде ультрадыбыстық зерттеу біздің орталықта өте жақсы мамандар, жақсы диагностика қойылады. Өйткені жаңағы мынау іштен туа біткен жүрек ауруларында жаңағы дефект межперцерный перегородка деген ауру бар. Соны қазіргі кезде, соңғы кезде бізде, бұрынғы кезде кітапта жазатын еді, орта жасы 50 жас деп. Сон біздің орталықта 50-ден асқан кісілерде операция болып жатыр, көбісі кеш диагностика болған. Өйткені ол жерде жаңағы аускультативный картина дейді, тыңдағанда онша білінбейді, ультрадыбыстық зерттеумен қараған кезде көрінеді. Солар уақытылы болса, оның результаты да жақсы болады. Негізі қазіргі заманда ультрадыбыстық зерттеу көп көмек көрсетеді диагностикаға. Әуез Райфулла, жалпы мына жүрек аурулары ауру жалпы жасарып баратыр дейді. Жасарып баратыр деген мына балалардың арасында көбірек кездесетін жүрек ақауымен ауыратын балалар. Осының себебі жалпы маман ретінде неден деп айта аласыз? Жүрек аурулары жасарып бара жатқанда бұл коронарная хирургияға байланысты әңгіме болуы мүмкін. Балаларда ол сол бұрынғы болған аурулар келе жатыр, бірақ бізде балалар хирургиясы дамып жатыр. Бұрынғы совет өкіметінің кезінде жаңағы Амосов деген кісі болған жаңағы Киевте. Атақты кісі, академик, көп еңбек сіңірген. Сол кісінің өзі клиникасында төмен салмақты балаларға операция жасай алмайды екен. 20 килограммға толмайынша қайтарып жібереді екен. Бізде қазір туа салысымен егер операция керек болса, оны жасалынып жатыр. Жәлел Оразбекұлы жасайды, сондай операциялар жаңа туған балаларға жасалынып жатыр. Мынау коронарная хирургия, жаңағы атеросклероз жүрек қан тамырларында ол жасарғаны көбейіп келе жатқандай, иә. Ол жаңағы профилактикалық нәрселер дұрыс болу керек. Артық салмақ болмау керек, қан қысымы дұрыс болу керек, қан тамыруы дұрыс емделу керек. Бала іште жатқан кезде? Бала іште жатқан кезде врожденный парактор болса, оның көбісі себебі бірінші триместр дейді, алғашқы үш айда жүктілік кезінде анасы ауырмаған дұрыс, жұқпалы ауырлармен ауырмағаны дұрыс, қауіпті дәрілер ішпегені дұрыс. Өйткені закладка органов дейді, сол бірінші триместрдің соңына қарай закладка органов болады. Сол кезде солар егер жұқпалы ауырлармен ауырса, дәрілер ішсе, солар алып келуі мүмкін. Зиянды факторы бар жерлерде жүрсе, сол іштен туа біткен жүрек ауруына алып келуі мүмкін. Негізі мен жаңағы Камал Сарбашевтың
несімен диссертация қорғағам, сол кісі телевизордан көрген сайын айтады, баланың денсаулығы дұрыс болу үшін ананың денсаулығы дұрыс болу керек деп. Сол негізі анасының денсаулығы дұрыс болу керек, сонда баланың да денсаулығы дұрыс болады. Дені сау анадан үнемі дені сау балаға ғана шығады деп айтқан сөйлеген. Жүрек қан тамыр жүйесінің аурулары елімізде адам өлімінің себептері арасында бірінші орындалады. Жыл сайын жүздеген адам осы аурудан көз жұмады екен. Елімізде өлім деңгейінің 53% осы аурумен қайтыс болғандар саны құрайды. Демек, бұл сырқат жас мемлекетіміздің келешегі үшін қауіпті екені өзінен өзі белгілі. Сондықтан жүрек аурулары санын азайту және одан болатын өлім жітім көрсеткіштерін төмендету міндетін жүзеге асыру жолында аянбай еңбек етіп келе жатқан профессор Сейтхан Жушбаевтың клиникасы еліміздің оңтүстік аймағында маманданған ірі кәсіби клиника ретінде ғылым мен техниканы біріктіріп, әлемдік талаптарға сай қызмет етіп отырған орталық ретінде тұрғындар арасында жүрек аурулары санын азайту және одан болатын өлім жітім көрсеткіштерін төмендету бағытында жетістіктер биігінен көрінетініне күмәніміз жоқ. Қазақстан Тараз телеарнасынан берілетін Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары өздеріңізден медицина саласындағы ой-пікірлеріңізді, шешімін таппаған мәселелер жөнінде сұрақтарыңызды, ұсыныс пікірлеріңізді күтеді. Біздің байланыс телефонымыз 45-14-52. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Өздеріңізбен бірге болған мен Толқын Өмірбаева.